Саламатсыз ба, ағай? Саламатсыз ба? Ой, блядь, шоколад, сен ба? Мен қатын көпірге апарып тасташы. Апарып тасташы емес, апарып тастайсың сен. Сволочь дейді. Смола десе, адамды өткен ресторанда қадап кеткенің не? Все нормально, не переживай. Нормально емес. Аузымыз айырылып, су іше алмай жүрік қой нормально. Все нормально, не переживай. Нормально, нормально. Атаң басы нормально, блядь. Нормально, не переживай. Тартшы қолыңды, қап-қара болып, қара джинсимен сіңіп бара жатыр ғой қолың. Можешь ко мне домой? Қайдағы может, оңбаған. Давай сразу к тебе. Шоколадым менің. Плотно бір самса мен уксусты өлтіріп қосып жеп алайықшы, иә, пиязын сасып тұр, иә. Саған айтпақшы, сендерде су жоқ қой, мен сендерге су алып келдім саған. Какой су, жоқ? Эй, иди. Меня не нужна тебе, понимаешь? Иди, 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 иди. Оңбаған, кожаный куртка ұқсаған албасты. Папаға апарып тигізіп жіберейін ба? Соны сенен басып таксист 40 1045 таксист бар. Сенің құрбың негізі қуат, басың бос па?